Медициналық көмек көрсетуді тестілеу жылдың соңына дейін жүргізіледі. Ал 1-ші қаңтардан бастап жоба бүкіл Қазақстан бойынша басталады. Акушерлік гинекологиялық орталықта жаңа жылдан кейінгі міндетті әлеметтік сақтандыру аясында қандай жұмыстар жүргізілетіндігі турасында алдағы сюжетте. Қарағанды облысында пилоттық режимде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі іске қосылды. Мамандардың айтуынша, реформа денсаулық сақтауды қаржыландыру тапшылығынан және өз денсаулығына жауапкершілікпен қарау үшін қажет. Жыл сайын медициналық технологиялардың құны өсуде, шұғыл әрі сапалы медициналық көмекті жоғары деңгейде тұтыну тұрғындар үшін пайдалы. Бізге көбіне баласы алмай жүрген ерлі-зайыптылар келеді. Енді міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру аясында біз оларға барлық тексерулерді тегін жүргіземіз. Егер отбасы құрған бір жыл ішінде баласы алмаса, міндетті түрде репродуктологқа қаралуы тиіс. 2020 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі Қазақстанның барлық облыстарда толық іске кіріседі. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру енгізу ең алдымен медициналық көмектің сапасы мен қолжетімділігін жақсартуды көздейді. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруды енгізу кезінде негізгі рөл бастапқы медициналық санитарлық көмек немесе амбулаториялық емханалық көмек көрсететін ұйымдарға беріледі. 1-ші қыркүйектен бастап міндетті әлеуметтік сақтандыру бойынша науқастарды ЭКО бағдарламасына дайындау жүргізілуде. Біз енді науқастардың барлық жағдайын тексергеннен кейін, егер оларда табиғи жолмен балалы болу мүмкіндігі аз болса, міндетті түрде жасанды ұрықтандыруға дайындап кеңес береміз. Міндетті әлеуметті медициналық сақтандыру бұл сақтандырылған қазақстандықтар үшін медициналық қызметтердің кеңейтілген топтамасы. Жаңа жылдан бастап қымбат зертханалық талдаулар және науқасқа қажетті ота жасау қолжетімді болады. Ал 15-ші санаттағы азаматтар үшін олардың ішінде халықтың әлеуметтік жағдайына байланысты кейбір топтар, балалар мен зейнеткерлер бюджет есебінен медициналық қызмет алады. Маған осы ауруханада гинекологиялық ота жасалды, портал бойынша тегін түрде. Ота өте жақсы жоғары деңгейде өтті, дәрігерлер өте жақсы қарайды. Отадан кейін мен өзіме тез қалыпқа келдім, қазір ем алып жатырым тегін дәрі-дәрмектермен. Жалпы ауруханада өте жақсы қарайды аурухана қызметкерлері. Жан Нұрсындетұлы Ақызы, Берік Қошанов, Николай Шевлев, 5-ші арна.